Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда біз сіздерге есік салудың әдіс тәсілдерін көрсетеміз. Яғни, өз қолдарыңызбен есік салуды үйретеміз десек болады. Ал оны бізге көрсететін шебер Ербол Қалиб деген мырзамыз міне. Енді осы кісінің көмегімен бүгін есікті қалай салу керек екенін жасап отырып, көрсетіп және өзінің тәсілдерін, құпияларын айтамыз. Олай болса, қадірменді телекөрермендер, біз бастаймыз. Ереке? Есігіміздің сырты бір қабат шпомен қапталған, өзі құрастырылған есік. Дәл осы есікті біз қазір Ерекеңнің көмегімен мына жерге орнатамыз міне. Ең алдымен есік орнатылатын мына орынды есептеп аламыз. 87. 87, е? 87 сантиметр. Әкеңіз астымен ұстай. Биіктігі 2 метр 6 сантиметр. Міне біз есігіміздің сыртқы қорабын құрастыруды бастадық. Бұның ұзындығы, Ерболға қанша болады? Бұның есігінің сыртқы қорабының ұзындығы 10 сантиметр артығымен болады. Себебі кесіп жағындай құрастырғанға ыңғайлы болу үшін. Енді біз қаншадан кесуіміз керек? Біз бұны есігінің өзі таза 2 метр болды. Енді оны 1,5 сантиметр артық кесеміз. Неге десеңіз, жоғарғы жағындағы жаңағы орны бар. 3 миллиметр бар, асты 1 сантиметр бар. Асты 1 сантиметр. Енді жаңында еріндегі ламинат дейміз ғой, ламинат деген жұмсақ болады да. Есіктің салмағы басылған кезде, ол жаңағы шетті отырады. Отырған кезде, есіктің мына тұтқа салынатын жағы ламинатқа 1-2-3 миллиметр жақындайды. Яғни отырады төмен. Оны да ескеру керек. Сөйтіп 1,5 ала берген жақсы, е? Сол абзал болады. Жақсы. Онда өлшеп кесіп бастай беріңіз. Жақсы, 1,5. Енді келесі жағын өлшейміз, е? Ол да дәл сондай болады. 1,5. Екеу ұзындығы сәйкесу дейсіз. Жақсы. Енді бұны қалай кесуіміз керек? Сызуын сызып алдық. Енді бұны сызылған белгіленген белгіден 45 градусқа кесеміз. Онда кесеміз, но қандай аппаратпен кесеміз, ең ыңғайлы болу үшін? Бұл жаңындай бұрыштарды кескенге ыңғайлы. Өзі тура кесепті. Өлшеп қойып кесейік. Қалай өлшейді екен, бұл аппарат қалай кесейді екен? Көрейік, бісмилла. Қазіргі заманауи құрал сайман мынау бұрыш кесуші бұрышты қателеспей турасынша кеседі. Бұның мына дискісі қалың болып, кескенде қалың болып кесет, сол себептен бізге дискінің мына іш жақ беті керек. Мына тістері шығып тұр ғой, сол тістер іш жағын берілген белгіленген жанымен өту керек. Бісмилла, бастайық, енді қалай кесеміз. Міне қадірменді көрермендер, ешқандай ақау шығармай мына құрылғымыз тамаша кесіп берді, е? Ендігі жұмыс енін өлшеу керек. Келесі кезек есіктің енін өлшеу керек. Бұл есіктің ені қанша екен? Есіктің ені 80 сантиметр 1 миллиметр. Яғни 80 сантиметрден 1 миллиметр асады. Біз енді бұны 7 миллиметр қалдыруымыз керек. Жоғарғы қорабын 7 миллиметр қосып кесуіміз керек. Қорап ағашының үстіңгі бөлігінің бір шетін 45 градусқа қойып кесеміз. Содан кейін қиғаштап кесілген ағаштың іш жағындағы шетінен бастап 87 миллиметр етіп қарындашпен емес, пышақтың өткір жүзімен өлшейміз. Өйткені сызық артық емес, дәл болу керек. Өлшенген сызықты бойлай 45 градусқа қойылған арамен зыр еткіземіз. Бұрандалы шегені, яғни шұрыпты бекітпес бұрын, бұрымен тесіп алып, содан кейін барып, арнай ағашқа арналған мына ортасындағы сайлары үлкен-үлкен бұрандалы шегені бекіткеніңіз жақсы. Ағашты бұл жақсы ұстайды сонда, е? Біз міне дәл осы есігімізге қорабымызды орнатуды бастайын деп тұрмыз. Барлығын кесіп, дайындап алдық. Қорапты құрастырмай тұрып, топсаны бекітетін шегелердің орнын дәл осылай тесіп алу керек.
Бұрғының қалыңдығы сіз бұрайтын бұрандалы шегеден үлкен болып кетпеу керек. Соған мән беріңіз. Бұранданың орындары тесілгеннен кейін топсаны бектеміз де екінші есік жағын өлшейміз. Осы кезекте барынша есіктің жоғарғы бөлігінің аралығына 3 мм орын қалдыруды ұмытпау керек. Топсаның орны дайын, енді қорапты құрастырамыз. Есікті көбіктеместен бұрын қорапты орнату қажет. Қорапты орнатқанда бұны мынандай сұрыппен қабырғаға бекітпесек, ол әлсіз болып қалады. Қорапты бекітерде қабырға шетімен ағаштарының арасына картон қағазын тығындап, уақытша ұстатып аламыз. Қорапты деңгеймен өлшеп алғаннан кейін топсаны шешіп, көзге көрінбейтін жерінен қабырға тесетін бұрғымен кірпішті тесіп аламыз да, қосқа ағаш шаңқасын қағамыз. Одан кейін деңгеймен өлшеп тұрып, бұрандалы шегені бекітеміз. Мына жаңа біздің орнатқан бұрандалы шегеміз, ерекең мына топсаның астына жіберген еді. Дәл топсаны қойып көрсетейік. Міне, шегелеріңіз. Жаңағы біздің бекіткен мына қорабымызды ұстатқан шегеміз көрінбей қалды. Топсаның астында қалып кетті. Бұны қай жерден шегемен ұстатқан, қай жерге бұранда бұраған деп белдер белгісіз болады да сонда, иә? Есік орнататын шеберлердің ерекеңнің әсіресе құпиясын ашып қойдық. Қай жерге бұрандалы шегені тығатын біліп қойдық. Сіздер де дәл осылай қолдансаңыздар болады екен. Біз енді қорамызды бекітіп алдық қабырғамызға. Енді есікті мына топсаға бекітуіміз керек. Ол үшін дәл осылай. Осылайша алдымен топсаның үстіңгі жағының астыңғы екі шегесін бұраймыз. Одан кейін астыңғы топсаны толық бекітіп алған соң, үстіңгі топсаның қалған екі шегесін бекітеміз. Есік қалай ашылған жағдайда бір орында тұру керек. Деңгейі дұрыс болу керек дегенсіз. Оның белгілері 90 градуста есік ашық тұрған жағдайда, егер былайынан өрігін болса 90 градустан. Есік 90 градуста өз орнында тұрады. Егер 45 градустан асқан кезде есік ашылып, я болмаса жабылса, онда есіктің өрігіні былайынан дұрыс келмейді деген сөз. Егер былайынан дұрыс келіп тұрса, онда ол 45 градустан асқан жағдайда өз орнында тұрады. Көбікпен қатырмас бұрын қорап пен есіктің арасына айналдыра әр жерден картон қағазын екі бүктеп салып шығу керек. Әсіресе құлпы орнататын жерге картон міндетті түрде салынуы тиіс. Одан кейін көбікті шайқап саңылауларға бір келкі етіп шашып шығамыз. Мүмкіндігінше кәсіби көбік шашқышты қолданған жақсы. Ол сапалы әрі қажетті мөлшерде ғана шашады. Ал есіктің тұтқасы көбік толық қатқаннан кейін ғана орнатылады. Тұтқаны орнатуға арналған өз бұрлары бар. Соның көмегімен қолпының орнын оңай әрі тез арада тесіп бекітуге болады. Осындай нұсқаулықтарды ескере жүрсеңіз, есігіңіз жайлы әрі сапалы болары сөзсіз. Құрметті көрермендер, жаңа біз әйнексіз бүтін есікті бекітіп, көбігін шашып қойдық. Енді уақытты өлтірмеу үшін екінші қойылған осы әйнегі бар есігімізге құлпысын салдық, тұтқасын. Енді мына жақтауларын бекітеміз. Ерекең барлығын кесіп дайындап қойды. Бұл ағашымыздың жақтауының өзінің артықшылығы бар екен. Шеге қақпайды, өзін өзі бекіте салады. Бұрышқа. Міне, қадірмен телекөрермендер, бүгінгі бағдарламамызда өздеріңізге ерекеңнің құпияларын аштық десек болады. Яғни, есік салудың түрлі тәсілдерін сіздерге көрсеттік. Ал енді бүгінгі бағдарламамыз сіздерге бір пайдалы бағдарлама болды деген ойдамыз. Есік салуды сіздер осы бағдарламадан көрдіңіздер, үйреніп алыңыздар. Міне, біз де ерекеңнің шеберлігіне тәнті болдық десек болады. Ал енді алдағы уақытта өзіңізге табыс тілейміз. Алла разы болсын сізге. Келесі бағдарламамызда көріскенше аман сау болыңыздар.